Так, ассалауму алейкум. Армысың қазақ елі, армысың қазағым. Ал мына келіп атқан Әз Наурыз өзіміздің төл мерекеміз. Құтты болсын. Жаңа жылымыз, жаңа дәуір. Иә, мына жақсылыққа келсін. Мына жеріміз, жер ана да гүлдеп. Иә, оянып атқандай мына қазақтың да рухы оянсын дегім келеді енді. Қазақтың рухы оянып, намыстары оянсын. Енді мен өзімді тани, көбісі тани, танымайтындарға таныстырып кетейін. İsim Süyünbayev Abibulla Jakıpulumun. Ya, azamattık belsendimin. Endi men negizi osu küreske 2016'dan jaña osu mana jer satılam, jer satam degenden bastap negizi oyanıp küreske çıkkanbız. Ya, sosun odan keyin mana Abilazovlar çıktı jaña 2017'de. So, osu 2018'de выступление jasap eferge çıkıp jürdim. Eferge çıkıp jürgende ol bäri osu nede, короче, 2018, 2019, 20'a deyin so küresip jaña endi on осы мына канал Ақтаң деген менің каналым, мен танымаймын дегенде танысам, танысқысы келіп, дұрыс танып алу үшін астын қарап жаңа Ақтаңды басса, астын осы тақырыпты қараса, төмен қарасында о канал деп жазылып тұрады. Ол үшін соң ішінде менің видеоларым тұр да, по порядку. Енді жаңа бұрынғы архив видеолар ғой, негізі өзде менің каналым болмаған, басқа каналдарға шығып, басқа біреулер Абілазовтың каналы, тағы Азамат Байкенов шек болды, солардың каналдарымен шығып видеоларым болған, бірақ өзі менде жатқан архив соны мына бүгін канал ашқасын жақында ашқан канал ғой осы. Өзім Ақтаң деп мына қазақтың Ақтаңы болсын, алаштың Ақтаңы атсыншы деп сондай бір жақсы ниетпен сөйтіп бір ашып едім ғой канал. Ол да ұзақ әңгіме, оның артын айтарым. Негізі бір негізгі мақсаты, негізгі темаға көшейін да енді. Өзім сол танымағанда сол бұрынғы видеоларым 4-5 жылдықта сөйлеген видеоларымды қарап жаңағыдай танысып жаңа алуларыңызға болады. Ал енді одан тағы танысам десе, артына бір өмір бұл керек болса, ол былай да басқа лекция оған арнайы өмірбаянымды жаңағы барлығы керек болса, надо будет. Енді мен негізгі тақырыпқа көшейін. Негізгі мәселе енді халқыма айтқым келгені, кеше міне сайлау өтті, көрдіңіздер сайлаудың қалай болғанын, сайқы мазақ сайлау деген, оны айтпай ақ қояйын, оны тағы да оған уақытты создырмай ақ қояйын. Енді қазір бәрін тиянақтап, короткий ясын қылып бір өзім идеямды, ойымды, мына бастама, мына күреске қайттан шығып жатырмын, соны түсіндіріп айтқым келеді. Енді негізгі тақырыпқа өзі көшейін. Мына тақырыпты жаңағы Кенесары екі ұлт азаттық қозғалысы деп қойдым. Осының атын осы ұлт азаттық қозғалысты жаратушының қалауымен бастағым келеді. Бастадым деп те айтамын, бұйыртса жаратушының қолдауымен. Енді бірінші жаратушы, сосын халықтың қолдауына мұқтажбын. Сосын енді мына мақсатым, негізгі мақсатым, мына ең бірінші мақсатым, мына бірінші халықтың рухын ояту, қазақ халқының рухын жаныштап, мына Тоқаев Назарбаев бастаған режим жаныштап тастады да. Енді ол Тоқаев Назарбаевты айтсаң көп әңгіме, ол жайлы айтпаймын. Оның сүйі ағарту істері жүріп жатыр. Енді мен іске көшкім келеді да, тек іс не істеу керек. Өзім енді идеямды енді айтамын ғой, бәрін жайлап пока бір тақырыпты, бір тек Кенесарының тақырыбын айтайын, не үшін болды сол бір кішкене. Сосын тағы да бұл эфирді созбай бір шағын қылып енді аяқтап, сосын тағы да енді айтамын, Кенесары екі деген мақсаты қалай, не үшін, соның бәрін түсіндім. Енді менің негізгі мақсатым мына қазақтың бірінші рухын көтеру, сосын мына Кенесары атамыздың басын алдырту, басын табу. Ол бар ғой Россияда, ол үшін оның басы бар, ол жердің түбінде болса да оның басы бар, қай жері жатса да. Оны әкеліп тығып отырса да, тығып отыр дейді, біреу айтады оның басын әкеліп тығып қойды дейді, қазақтың рухы оянған басын деп. Біреулер айтады ол Россияда жатып Путин бермей отыр дейді, біреулер тағы бір жақта жатыр дейді. Енді оны бір жаратушы біледі енді оны, бірақ біз соны халық болып, халықтың рухын оятып, Кенесарының басын қайтару да. Себебі қазақтың рухы деген жаншылып кетті. Мына қазақты кейде көргенде кәдімгідей жаның енді жылайды да, жаның жылайды. Кәдімгі бұрынғы кезінде мына әлемге біз действовать етіп жүрген қазақпыз ғой, енді әлем бізбен санасқан қазақпыз. Қазір біздер деген құл болып кеткенбіз да, қарын мен қатыннан аса алмайтын кәдімгі бір сондай бір дәрежеде енді. Ладно, сосын екінші мақсатым, мысалы енді бәрі бір мақсат қой негізі. Мына Қазақстанды билеп отырған ұры билік бар емес пе, біздің мына шіріп тұрған, іріп тұрған сайқы мазақ ұры ОПГ да, организационный преступный группа да, ОПГ басқарып отыр ғой. Осы ОПГ-ны бейбіт жолмен заң, конституцияның бір де бір статьясын бұзбай, халықаралық шарт бар, халықаралық шартты бұзбай, заңның аясында билікке белсенді түрде талап қою арқылы осы билікті ауыстыру. Билікті, осы халықты жинап, сол билікті ауыстырып, мына жеріміздің ас үсті байлығын, мына ұрылар тонап жаңағы бір адамның қолында тұрған байлығын халыққа қайтып беру. Осы билікті бейбіт түрде ауыстырып, билікті халықтың өзіне беру ғой, халықтың өз билігін өзіне беру ғой, шынымды айтқанда ше. Сосын мына ас үсті жердің байлығын тонап отырған мына ұры алаяқтар бар емес пе, соның бәрінің байлықтарын конфисковать етіп өздерін соттап,
ошым халыкка теңдик алып берүү, короче. Сосын үчүнчү максаты мына казак тили бар эмеспи? Тилин әлемдік деңгейде көтеру да қазақ тілін. Сен біздің тілімізді енді білесіңдер ғой. Біз вообще қазақ деген біз вообще негізі мықты халықпыз да, мысалы алаштықтар қандай болды, мысалы кеше кенесары қалай болды, иә? Енді сол осы мақсат, негізгі мақсатым. Енді созбай айтайын жаңа тақырыбын түсіндіріп кетейін. Шарықтап енді қазір мен шатасып не істеп атсам, енді мен не істейін, енді жайлап түсініп аласыңдар ғой, асықпай жайлап. Иә. Сосын не? Енді мына кенесары екі деп неге қойып жатырмын? Біріншіден енді мына қазақтың шама рух оянсын деп, иә, сосын ырымдап мына кенесары бабамыздың басын қайтарсақ деген, иә, осы кенесарының рухын қайттан тірілтіп, иә, қазаққа рух берсем деп, сосын жаңағы бұрын кезінде енді біздер мына тактика болды ғой, күрестік, мысалы енді күрес жолында кішкене айтып жіберейін, мысалы 2018-де ме, 2018-де эфирге бастап біздер шықты, жаңа Мұхтар ағамыз, иә, ол кісіге жаратушы разы болсын, әйтеуір қазақты оятып 2017-те, мысалы біз 2016-та мына жер сатам дегеннің өзі ояндық та, енді оның бәрін айта берсең көңіліңе. Сосын иә, мәкең 2017-тен бастап шыға бастады активно, одан кейін біздер жаңағы ДВК болып шықтық, жаңағы одан қудалады, ол айта берсең. Сонымен 2018 эфирге шығып бастадық, былай енді халыққа шамамыз келгенше айтып, осылай да осылай деп жаңағы оятып сөйтіп жатырмық қой. Онымен халық тыңдап алады да, бірақ енді жаңағы не істемейді, тыңдап алады, бәрі 300 мың көрілім, бәленбай көрілім болады, лайк басады, жазады, комментарий жазады, ойбай батыр екенсің, күшті екенсің, ойбай тек бүйту керек, сөйту керек, бірақ ешқандай результат, енді нәтиже айта алмаймын да. Одан кейін біздер жанышып тастады, жаңағы оны айта берсең ол көп әңгіме, оның бәрін уақыт алғым келмейді айтып. Содан енді маған сол кезде бір ой келді, сол 2020-ларда ма, жаңағы кенесары, енді тарихтарды қарап отырамын ғой, мысалы кенесары қалай қылды, былай қылған екен да, мысалға тарихта, енді оның бүгінгі күн, мысалы ертеңгі тарих қой, негізі тарих қайталанады, мысалға ше, иә. Кенесары атамыз мысалға ақ патшамен қалай күресті да, мысалы дірілдетті да, мысалы қаншама жерді бермей отырды, ну енді ең соңында жеңілді ғой, бірақ сонда да мысалы қазаққа ол былай қылған екен да, ана тарихын қарап отырсаң, жаңағы қоңырқұлжаны білесіңдер, ана ютубта да бар несі, жаңағы соның 12 мың жаңағы ермегендерді ол барымталаған екен да, в общем кім ереді, кім ермейді, жаңағы оған әскерге баласын бермейді, иә, малын бермейді. Кенесарыға ермегендерді кенесары барып басын шауып кеткен да, сосын жаңағы малын тартып алған, мысалы қоңырқұлжаның 12 мың жылқысын алып алады кенесары әскерге, мысалға тартып алады да. Қоңырқұлжа неге ішінен қарсы, кенесарыға қарсы шыққан адам ғой, иә. Енді мен бұрада түсіндіргім келгені мысалға былай ғой, мысалға енді мен жаңа барып бұл заманда барып біреуге барып жаңағы сен ермедің, иә, мына осындай осындай халық бас көтергенде маған ермедің деп біреудің қазір малын тартып алмайсың ғой, мысалға, например. Енді мысалға ол былай, мысалға кенесары екі деген ол былай ғой түсіндіргенде. Мысалға мен енді қазір былай ойлап отырмын да, мысалы кезінде бір талай, одан кейін 2020-да мына Қырғызстанда сайлау болды да, күзде аударып тастады ғой, сол бізде 2021 қыста болады, сайлау болатын болды. Сол кезде мен 2020-да как раз жазда мен өзім бел байлап шығамын деп, күреске шығамын деп не істедім, осы жазда ма бір соңғы эфирім болды, сол милицияларға кембіға эфир сөйлеп, кембі милицияларға арнаймын деп, сан қызметке арнайы эфир сөйледім. Одан кейін мен ұлым қайтты да, ұлым қайтқаннан кейін өзі мен не істеп қалдым, жаңағы енді сол басылып қалдым. Сосын менттар көтімнен қалмас, сосын олар айтты, мен сенде тұрсаңдаршы, мен балам шамалы бір сүйе кепсін деп, жаңағы бір жылға шейін деп. Сол олар аңдуын қойған кезде мен күзде өзім бір жаңағы ұрынып тағы да бір өзім бір жұмыстар істедім активно, онымен короче кішкене кәсібім бар еді, оны машинамды сатып жібердім, үйімді сатып, в общем сөйтіп бір өзім әрекет жасадым. Онымен мен былай жасадым, мысалы небір жігіттерге бардым, қазақтың мен деген осы здраво деген жігіттерге, дұрыс жігіттерге барып талай барып сөйлестім да, короче осылай ал жігіттер, міне біз ел боламыз ба, ел болмаймыз ба, бұл қалай өзі, енді мынау не болып кетті, мына елімізді бәрін түсінші. Абстановканы айтқан кезде бәрі айтады, ойбай дұрыс інім, әңгіме жоқ, иә, боламыз, иә. Онда болсақ ертең 20 январда парламенттік сайлау, как раз ол 2021 ғой, иә, өстейік та өстейік, короче былай талап қояйық, неге шығайық, бәрі еретін болады, бәрі қатыратын болады. Сонымен оңаша мен оңаша ба сотканы бәрін тығып тастап, прослушка болмасын деп өзім сөйтіп агитировать еттім да, енді оны айта берсең оның бәрі содан кейін артынан бәрі провальный болды да, ол айтсаң ол тағы көп әңгіме. Енді қазір мен мындай тактика ойлап отырмын да, иә, енді мен эфирге шығамын, ашыққа шығамын, енді мен уже күреске шықтым, иә, осы күнге жету үшін енді сол 2020-дан кейін енді бір карантин болып қалды, сынақтан сынақ, енді оның да бір жағынан бәрі жақсы болды да, бір жағынан кімнің кім екенін көрдім, оны айта берсең, иә. Сосын мен сол 2020-да в общем парламентский сайлаудан уже бәрі менің планым бәрі провальный болды, провальный болғаннан кейін уже мен шамалы не істеп қалдым, енді одан кейін допростан допрос болып кетті, қайта қайта мен ана бір тренажерныйға барамын, жаңағы нелермен сөйлесемін, жаңағы спортсмендерге не істеймін, оны ана камерадан көріп тұрады, үйден келіп бірап аяқ қолыңдар допрос қылып кетеді, иә. Сонымен в общем содан кейін енді мен мындай шешім шығардым да, сол кезде ой келді да,
Енді мен жарыққа шығамын да, мысалға, енді қазақтың мен деген жігіттері бар, ол здравый кәдімгі қазақтың лидерлері дейікші, мысалға. Олар енді мысалы кезінде ақын жанды жігіттер, мысалы алаштың зиялылары кілең ақын болды, былай қарасаңшы. Бұрында ол ақындар деген болғандай, Назарбаевқа мындай. Мен айтамын, бұл жоқ, олай емес деймін да, олай емес ол. Негізі мына Исан қазақ деген жүрегін Исан қан ақын жанды жігіттер. Олар олардың рухы дұрыс болады да, мен енді мен талай дос активист достарым да бар я. Сонда енді бұрада жаңа айтайын деген тактикам жаңа не? Енді мен индивидуально осылай шыққым келеді да, мысалға, каждый мысалға осындай жігіттермен мына еліміздің бектері деп айтайыншы, бектер, лидерлер деп айтайыншы, или зиялы қауымдар деп айтайын, я, еліміздің. Ал кім зиялы қауымдар дейсіңдер ғой, я? Зиялы қауым деген мен қазір енді мына 50-ден асқан былай да алып отқан жоқпын, неге десең енді олар осы уақытқа дейін не істеді, 50-ге дейін да, 60-қа дейін не істеді, мысалы, енді ладно. Енді мұз алданған шығар енді ладно. Енді мен мына 40-тан асқан 30-40-тағы жігіттер жинағым келеді да, 40 мен өзім қазір 40-қа толдым, жасым 40-қа келді. Мен январьдың 31-і мен туған күнім, Аран Атабектің туған күні январьдың 31-і, менікі де соңғы екі бір күнде екен, мен 31 мен 40-қа толып жатырмын. Биыл марқұм Аран Атабек ағамыз 70-ке толды ғой енді, иә. Сосын енді мен өзім 40 пен сол 50-дің арасындағы может 30 пен ол жастарды тартқым келеді да, мысалы жас кезінде мына жастар шықты ғой, мысалы жас түркілер дедім ба, мына Әбіләзіптар, Жақияновтар мысалы кезінде дірілдетті ғой Назарбаевты, мысалға деймін да. Енді сол сияқты мен саясатқа кәдімгі тыңнан жастарды тартқым келеді да. Енді осыларды мен осы жігіттерді қазақтың зиялылары деп атағым келеді да. Иә, зиялы деп те атайсам болады, мысалға бір батырлары деп айтағым келеді қазақтың ше, қазақтың бүйтік ұстары деп, иә, қазақтың бектері деп те айтқым келеді да. Бектері дейді ғой, жаңағы бек дегенді білесіңдер ғой енді, иә, лидерлері деп, иә, осы жігіттерді, намысты жігіттерді мен жинағым келеді, иә. Осыларды жинағанда қалай жинаймын? Енді мен оларды жинап алып кеттік митингі деп айтып жатқан жоқпын. Мен оларды бірінші онлайн форматта жинағым келеді да, онлайнда да, мысалға ол қалай, мысалы Кенесары 2 деген тактиканы соны тарқатып жатыр ғой, түсінікті болсын деп, енді тема былай былай кетіп қалып жатқан шығар, енді жайлап қорытып аласыңдар деп жатқаным сол ғой. Просто енді менде мына энергия көп, сосын толып тұр да менде информация, бірақ енді бүгін енді осы кішкене несін айтайын, сосын дәлше бойынша қараймыз ғой. Иә, просто осы тақырыпты түсіндіріп кетіп жатқаным ғой, Кенесары 2 деген қалай болғанда. Ол короче сол осы біздің бектеріміз деп айтайын да, лидерлеріміз, иә. Енді мындай айдарды ғой, мен мысалға 1000 лидерде кім лидер, осы қазақтың ішінен бір мықты бір жігіт шығарғым келеді да. Сол мысалға елім деп еңіреп тұр жүрген кәдімгі, иә, елім десе осы шындық үшін кезінде кете ата бабамыз алаштықтардың бастары кетті ғой, бәрі бастарын кететінін біліп тұрып шықты. Ана ата бабамыз осы жерді қорғаған кезде ана мойындағы бас домалайтынын біліп тұрып найзасын ұшып шығып қорғады, дұрыс па? Осы жерді бізге тапсырып кетті. Енді біз солардың ұрпағымыз, сонда біз жоқпыз ба, мысалға деймін да. Кеше сайлауымыздың түрі анау, енді ол 30 жылда айтсам қазір ол ұзақ әңгіме болып, оны айтпай ақ қояйын да, оны бүкіл қазақ біліп отыр да. Сондықтан енді кешегі мен сайлаудан кейін ойлаймын да, ол несіне еркек болып жер басып жүреміз да, мысалы андай позор, ол басыңа шыққанмен бірдей ғой, былай қарасаң қазақтың басына шығып кәдімгі деген, енді білгенімді істеп алдым деп тұр ғой, мысалы Назарбаевтың қойып кеткен тоқайды, мысалға білгенімді істеп қаңтарда қырып тастадым деген, қаңтарды мысалға енді қанды қырғынын айтсаң, мына уже қаның қарайып жүрегің уже қан қатады да жүрегіңе, мысалы қаңтарды қырып күтті ай көркем қызға дейін қырып деген, оның бәрін айтпай ақ қояйын, бір сөзбен іске көшейік та істің әңгімесі. Мысалға осы лидерлерді мен енді бұрын енді кезінде мен бардым ғой, айттым ғой, жаңағы блатнойларға бардым, бизнес талайға бардым жігіттерге, осылай бүйтейік сөйтейік, қатырамыз дейді, бірақ қатырмайды ешкім, уже ермейді, әй соңына жүгіріп жүрмейсің ғой мысалға. Иә, сондықтан енді мен жарыққа шыққым келеді. Ол қалай? Осылай мына каналымды аштым, мына ақтаң деймін, мысалы осылай звондаймын, мысалы кім енді өзіміздің қатар жігіттерден, өзім құрдастарымнан бастайын, бәрін аттарын атаймын, кім ойымдағы лидерлерін ше. Негізі көп қой, мен 1000 лидер жинағым келеді. 1000 лидерде кім лидер дейді ғой, мысалы мына кезінде ақындар біледі, айтыс болды, кім жүйрікте, 1000 жүйрікте кім жүйрік дейді ме, кіл жүйрікте кім жүйрік, сондай бір нәрсе болды. Енді менің мақсатым енді 1000 мықтыда кім мықты деген сияқты ғой, енді жаңа жау жүрек 1000 балада айтпай ма, біз 1000-біз деп, жаңа бір нәрсе зайсаннан 6-уымыз, бір жерден 7-уіміз, жаңағы ұлытаудан 10-біз дейді ма, жаңағы сонда тұрып бір шамалы бір 30-да 100-де болып шығады, бірақ жоқ, біз 1000-біз деп, жаңағы біз 1000-біз деп сөйтіп шығып жау жүрек 1000 бала жаңағы шығып барып не жоңғардың туын құлатпай ма, мысалға. Сол сияқты маған енді сол жігіттерді жинағым келеді. Жинағанда қалай, мен енді осылай онлайн соққым келеді халықтың алдында, мысалға. Енді менің бұл өзім соңғы енді может ойлаған тактикам да, енді оны халық бұны да талқыға салар, может осы комментарияға жазар, бұл дұрыс дұрыс емес может деп. Енді мен әрекетімді жасап жатқан, мысалға осы лидерлерге звондап, ал енді мысалға мен құрдасым, мысалға кімді алайық, иә, Аспанбек құрдасымды алайын да, енді құрдасым болғасын
şamal endi премьерге алып атырмын да мысалы Болатбек Аспанбек Шұғатаев мысалы оны бүкіл ел біледі жаңағы бір нәрседе сол кезінде Аспанбектің өлеңдерін тыңдап жылайтынмын менше отырып алып жаңағы бір нәрседе бір қазақ түрегеледі бір қазақ дей ма жаңағы оянады бұл қазақ деген кезде жылап мен жаңағы көңілшек адаммын мен өзім ше иә сөйтіп иә мысалға сосын ана менің құрдасым тағы құрдастарымнан бастайын деп тұрмын ғой мен в общем өзім қазақты енді мен бүйтіп индивидуально барып тәжиін біртіндеп оятып сөйтіп сондай әрекетке көшкім келіп тұр да енді мен басқа енді білмеймін қалай болатынын иә енді мысалы Болатбек Оразбаев деген тоже менің құрдасым оны да мен жақсы көремін кезінде мына айтыстарын тыңдаймын да мен өзім былай ақын жанды адаммын да былай тыңдап жаңағы ринатпен айтысып жаңағы соны қарап не істеймін ғой ол да өткенде бір жазда бір видеосын көріп қалдым да жаңағы Болатбек Оразбаев қазақтар жаңағы халықтың елдің алдында қарабет болмасақ әр өңірден 5000 адам оянайық деп артында жаңағы бәленбай адам оянайық деп жаңағы сөйтіп жатты ғой енді соның бәрін ойлаймын да енді сол қайда енді 5000 адам деген сияқты ғой енді сол соған мен осы міне Аспанбек кім жаңағы Болатбек өзім құрдастарымнан бастап жатырмын ғой осылай мен звондаймын бірақ халықтың осы менің каналыма звондағанда прямой эфирге түсіп қалатын болады да мынау ақтан деген каналым ғой енді елдің алдында мен сөйлескім келеді да енді мен звондап алып біреуге барып ойбай сен тек күресеміз қырамыз жоямыз демеймін просто мен мына елдің мүддесі үшін мына елдің басына қазір күн туып тұр ғой қазір елдің басы міне қытайды виза кіргізіп оны енді айта берсең оны ясын нәрсе ғой оны енді қайталамай ақ не істейміз ол мықты жігіттер мен лидерлер таңдап отырмын олар айтпай ақ полусловие түсініп тұрады деп ойлаймын да мен звондағанда е давай әбеке деп давай баста или мен бастаймын енді біреу бастау керек қой бұл енді бүйтіп отырамыз ба енді біз қазақпыз біз деген ата бабамыз мындай болып еді үйтіп едік бүйтіп едік дейміз енді сонда біз балаша біз ұрпағы біз сонда біз не ез болып кеттік қой мына кейбір мына жер басып жүруге ұят та тіпті кешегі сайлаудан кейін былай қарасаңшы сөздің шыны керек та иә сөйтіп осы күресті бастағым келеді иә енді осы күреске сосын кім ереді сол ереді ал кім ермейді мысалы мен енді айтып отқан жоқпын ғой мен тек ойбай мен мықтымын деп менен де мықты адамдар шығар деп үміттенемін да енді мысалы қазақтың ішінен 20 миллион қазақ бар ғой мысалы бір 40-тағы бір менен үлкен біреу шығар бір 45-тегі мысалы омар жәлел ағамыз бар мысалы ана көңілбай деген ағамыз бар танисыздар ғой иә мысалға кезінде ана көңілбай ағам кезінде бір видео айтып жылқышыбай нұрсейіт жылқышыбайға сұхбат береді ғой сол бір бұрын сол жылап мен қазақты қалай не істеймін бір 1000 жігіт тауып алсам деп енді көңілбай аға енді білесіз шығарсыз өзіңіз де иә просто сізбен де сөйлескім келді ақылдасқым келеді да осы мәселеде иә мен 1000 жігіт болса деп сөйтіп жылағанға мен ойбай сіздің телефоныңызды звондадым бір қыз көтерді ол сізді в общем келістетіре алмадым мен айтқым келді да көңілбай аға осы не істейсің басташы мен сен 1000 жігітті 10 жігіттің бірі боламын қасыңа еремін әйтеуір бір неңді сумкаңды ұстап жүрсем де әйтеуір көмек беремін басташы деп айтқым келіп еді ол мен сосын нұрдәулетте офистерің бар ақтөбеде мен ол кезде 2-3 жыл бұрын нұрдәулетке барып в общем білмеймін сонымен в общем сізбен де сөйлесе алмадым сонымен өзім мен ол провальный болды оның бәрі иә карантин болып кетті ару дыру иә одан кейін мысалы омар жәлел ағамыз мысалы өткенде де былтыр осы иә былтыр ма иә мен еуропаға кетемін жүрмін тоже нұрсейітпен неде жылап отырды мысалы мен елім бір нәрсе жерім бір 162 адамның бойында отыр бүкіл байлық осылай осылай енді бір қазақтан бір махамбеттер шығады бір исатайлар шығады деп жылап мен кім жылайды мен қосылып жылаймын да отырып алып ше мысалы енді иә сол сияқты маған бір үлкен жігіттер келіп өзі айтар мысалы ей тұра тұр інім сен тұра тұр дырылдама мен айтайын енді былай өйткенде былай бүйткенде былай болады мысалға бүйтейік та сөйтейік жаңағы десе мен қос қолдап әйтеуір оның қасында бір бірінші 10 адамның бірі болып мен 10 адамды қолдаймын бір бір жас балдар шығар кәдімгі бас сағат жас деген кәдімгі ой бір керемет кәдімгі жанып тұрған 30-дағы 35-тегі 40-тағы жігіттер шығып братан былай да былай деп жаңағы болады ғой бір кәдімгі сауатты бір жағынан подкованный политический мысалы бүйтейік та сөйтейік давай мына менде мындай идея бар былай қылайық деп осылай талқылауымыз керек та мен бірінші осылай звондаймын сосын мен дальше өзі зум конференция ұйымдастырғым келеді мысалға мен енді ешкімді тек кеттік митингке деп отқан жоқпын иә бірақ осы аумақта жиналып қазақтың рухын в общем қазақтың алдында танымал адамдарды оятқым келеді ғой мен фамилиялар аттарын айтайын мысалға енді өзім көп негізі бұрын оның бәрін айтпай ақ қояйын мысалы 5-6 10 шақтысын премьерге мысалы айтайын да мысалы мен өзім бастағым келеді сол өзім құрдастарым Аспанбек Болатбек осылар халықтың алдында сөйлескім келеді енді мысалға кім болса да халықтың алдында сөйлескеннен кейін мысалға иә мен ойлаймын мысалы маған біреу звондап тұрса иә әбеке давай мына елдің жағдайы мынау енді бір екі сөзбен мысалға не істейміз күресе аламыз ба күресе алмаймыз ба иә ма жоқ па деп мысалға енді бір ақ ауыз сөз ғой көп уақытын алып мозгасын тақтай қылмай ақ мысалға иә или жоқ деген сөз керек та иә болмаса бір сылтау айта ма иә болмаса мысалы көтермей қашса да енді осының бәрі каналға түскеннен кейін халық оның маскасын шешіп тастайды да мен оның біреудің жаңағы кенесары кезінде ермегендердің барып ауылын шауып кетіп жаңағы малын тартып алып сөйтіп жатты ғой енді біреудің барып
malın tartıp almaysın ko, bul başka zaman ol. Кезинде ол кенесарын кезинде başka zaman. Ya bul başka zaman. Энди биз қазір уйтып уйтсаң уже халық любой адам терпете чиберет та, мысалы, уйды бас кесетін заман емес, қазір енді білімнің заманы ақпараттық мына осындай жарық қой, мына жарыққа шығу керек та, жарық келгенде уже қара қаш. Сонда кімнің кім екенін определяться етеді та, мысалы, бек деп жүргеніміз қазақтың осы бектері, осы намысты жігіттер, осы здравый жігіттер, осылар ау деп жүрген жігіттер я еретін болып күресетін боламыз. Я болмаса халық қарап тұрады. Мен ешкімге ойбай сен күреспедің, сен ермедің деп жаңағы бір жағасын не істеп біле. Ешкімге ерегісейін деп отқан жоқпын. Я ешкімді ренжітпеймін де. Мен просто азамат ретінде осы бір халықтық мына Кенесары 2 деген ұлт азаттық қозғалысын бастағым келеді. Енді осыған бір мұрындық болғым келеді. Может бір мықты жігіттер шығар енді қазақтың рухы оянып. Давай я осылай бауырым былай, я құрдас былай, или аға былай, или інішек былай, бүйткенде былай деп шықса мен ерім. Ал егер ойбай давай онда давай қолдаймын, сен ал енді басташы, ал не істейсің десе, мен айтатын әңгімем жетеді, оның бәрін айтсам. Қазір бұрада мына эфирдің өзі қазір 20 минут болды. Негізі мен бір шағын құтса жіберем бе деп едім, мен шамалы сөйлеп тұрсайын енді әлі. Так сол енді Кенесарының тактикасын түсіндірдім. Мен жаңағы фамилияларын айтып жіберейін адамдардың, мысалға енді пока бастайтын, оны да көп шұбартпай ақ айтайын. Мысалға Аспанбекті айттым, құрдасым 40-қа толып жатқан жігіттеріне, 40-та қылыштай кәдімгі 40-қа жаңағы пайғамбарға да өзі миссия келген уақыт қой. Енді елдің енді бүкіл пайғамбар болмаса да әйтеуір елдің бір жүгін көтерсек те әйтеуір 40-қа толып жатырық қой. Енді алла тағала иә бір жаратқан құдай осы уақытқа дейін енді бәрімізді бір енді дайындаған шығар. Может енді 40-қа келгенде ақыл есіміз толысып әйтеуір енді елдің бір мүддесіне жарармыз. Енді ол елдің басына осындай бір күн туып тұрғанда, ел қиналып тұрғанда енді елдің жағдайын көріп тұрсыңдар ғой. Не істеп отқан ОПГ-ның білгенін істеп отқан. Енді біз несіне жер басып жүрік, шалбар киіп мысалға. Енді кімге керек сонда бұл ел, мысалға кім қорғайды сонда бұл елді? Әйелдеріміз қорғай ма мысалға? Енді кім қорғайды енді мына елді? Беріп қояйық, Қытайға орысқа бөліп беріп отырайық па? Сонда не болып кетті мысалға? Мына халықтың жағдайы не болып кетті? Халық кредитін төлей алмай отыр мысалға. Енді оны айта берсең ол әңгімені енді оны тағы созбай ақ қояйын әрмен қарай. Иә сосын иә сол сөйтіп осылай жігіттерді мен жинағым келеді. Мысалға енді құрдастарымды айттым жаңа. Сосын мына кім деген бар халықтың алдында, енді мына биде Қуат Хамид мысалға айтқым келеді. Қуат Хамид, Аспанбек, Болатбек, Көңілбай аға, Омар Жәлел ағам бар. Сосын Нұрсейіт бауырым бар. Нұрсейіт деген мен өзім өте жақсы көремін, каналдарын қарап отырамын. Нұрсейіт Жылқышыбай, иә мүмкіндік болса Нұрсейіт бауырым естіп отырсаң бір каналыңа шығайын, бір сөйлесейік елдің алдында кәдімгі бетімізбен. Еркекше әңгіме айтайық та, сен өзің еркекше әңгіме айтасың ғой. Еркектерден нағыз еркектің әңгімесін айтайықшы, кәдімгі батырлардың әңгімесін айтайық, қазақтың рухын көтерейік, не істейміз соны айтайық. Может сенің бір жақсы идеяң бар шығар, иә қалай күресеміз, иә айтайық. Менің идеямды айтайын, қалай күресу керек. Сенің өзіңнің идеяңды айт, күрестің тәсілдерін айтайын. Мен өзім мысалы енді мен оны айтсам, мен қазір мұрада эфир созылып бара жатыр. Мен просто эфирді шағын қылып жібергім келеді. Бір 20 минут, 15 минут, 20-дан асып кетті. Бір жарты сағат әрі кетсем өзі одан да асып, енді асып кетіп жатса бірінші эфирім ғой. Енді былай тыңдарсыздар әйтеуір, иә. Сосын жайлап өзі кете береді ғой. Өзі күрес бір басталғаннан кейін өзі расклад кете береді де өзі әрмен қарай. Мен енді тек менің айтқаным, ал мен тек святоймын, золотой, мен айтқан бәрі заң деп жатқан жоқпын. Может қазақтан мен мықты жігіттерді қайрап шығарғым келеді да. Қайрап осылай звондап әйтеуір, мен звондаған кезде маған ит қосып қумайтын шығар әйтеуір. Енді мен ешкімнің бір әкең деп жатқан, шешең жағасын жармасып жатқан айтып жатырмын. Ей бауырым, осылай інім или ағам боласың, осылай маған бір екі минут уақыт қой, осылай сөйлесейік. Иә ма жоқ па, күресеміз бе? Или сылтау айтып жатса енді ешкімге ештеңе дәлелдемеймін. Ешкімге ештеңе сылтау айтып бір көтермей жатса трубкілерін, оны да көреміз, оны да халық көріп отырады да. Зато халық жаңағы Кенесары 2 деген тактиканы соны әлі түсіндіріп жатырмын ғой мен. Короче зато халық уже маскасын шешіп тастайды да. Мысалы Кенесары кезінде ермегендердің басын шауып малын тартып алды ғой. Мен ештеңе айтпаймын, ешкімге ештеңе. Просто халық ол тарихта қалады да, бүгінгі күн ертеңгі тарих. Халық айтады да мысалы, міне кім жаңа әбибулла звондап еді мысалға кімге, Болатбекке. Құрдастарымды айта берейін, задевать етіп аттарын, иә. Аспанбек құрдасым ғой ол да, иә. Мысалы Аспанбек звонда көтермей қалды, или үш төрт рет звондаймын мен оны. Біреулер арқылы іздеймін конкретно. Мен деген жігіттер мысалы. Енді сол Алматы жақтан сол жігіттер енді көп қой. Қуат Хамид бауырымыз бар, сосын спортсмен балдар бар. Кеше міне бірінші орын алып келді деп еді Америкадан. Шафқат Мирзоев деп, енді қателесіп жатсам атын енді не істеп қоймай айту. Кеше Америкадан UFC-ден бірінші орын алған бұл. Иә ол жігітпен де сөйлескім келеді, потому что нағыз намысты жігіттер деп ойлаймын да. Намысты. Олардың артында қаншама аудиториялары бар да. Мысалы Қуат Хамид бауырымыз, оны білемін енді, оған 90% гарантия беремін, что оны қолдайтынына, күрес жолына шығатын. Енді күрестің тәсілдері, мен ешқандай ешкім заңбұзушылыққа шақырмаймын, оның бәрін айта аламын да. Сорада енді мен жаңағы шетелде отырып жаңағы айтақтат деген әңгіме де болмайды. Неге десең, мен өзім келемін.
жаткан баарыбыз онлайнда уже 300 адамга дейин ана конференция онлайн уюмдаштырабыз го баары жайлап жайлап эртең мына Думан баабыбыз менен сүйлөшкүм келет Нурсүйүт Жылкышбай менен сүйлөшкүм келет энди онун каналдары бар го Нурсүйүттүн жанагы аудиториясы бар соган бир зум уюмдаштырайык деп айткым келет энди көп аңгиме да бирада айта берсеңчи э Думан деген бар го эмне дейт арнасы о мен да чыккым келет мен кеше Әбіләзіпқа звандап не істеп едім мынандай бұрын енді әбекең мен баяғыда бір ДВК кезінде көшеде жүрдік қой оның бәрі история айта берсең телеграммен арнасында сөйлесетін едік одан кейін нөмір ауыстыру тұрып ол кісі ауыстырып жіберді соны фейсбугіне жазып едім оқып алды да бір орысша жазып жіберді бір нәрсе деп я принял дедім соны аға бір сөйлесейін деп едім дедім мұхтар аға көріп отырсаңыз енді ақылдасайық сөйлесейік елдің алдында конкретно мен айтып едім аға бір совет сұрағым келді енді бір десеп жазып едім сонымен ол кісі білмеймін видео звонокпен бір сөйлесейік деп едім не істемеді содан ана інім бар заманбек інім ғой енді соған оған да жазып жібергенмін ол заманбек бауырым інішек қой ол айтқан аға әбеке ертең хабарласамыз дедім одан да жоқ хабар енді мен ол енді бәрі енді жаратушының қалауы шығар деп енді сол күтіп жүрмін бірақ просто ақылдасып совет сұрағым келді да енді бұрыннан бұрын неде жүргенсің сосын кімге шықтым серікжан ағама шықтым тоже фейсбугінде жазып ол оқып алды да айтып едім аға бір сөйлесейін ел мүддесі жөнінде деп анау мынау әңгіме серікжан аға енді көріп отырсаң сөйлесейік әлі де енді мен міне шығып жатырмын алаңға бұйыртса енді мен күресемін енді қолым до конца күресемін мына елдің бектерін лидерлерін оятамын халық қалаулыларын в общем ертіп иә мен енді оны қазір бүкіл немді айтсам жетпей қалады мына эфирдің өзі жарты сағат болып қалады сондықтан мен өзім енді мына қазір заманауи ғой адаптироваться етіп жатырмық қой жаңағы көп ұзақ сөйлеп керек емес деп ойлаймын чтобы тыңдауға ыңғайлы болсын халықтың да уақытын алмас үшін бөлшектеп жіберіп жатқаным ғой енді сөйтіп сержан ағамда білмеймін әйтеуір не істеп сол телеграмыңызға көп жаздым оның бәрін сіз оқыдыңыз да біреуіне жауап берген жоқсыз оқыған да жоқсыз иә енді бұның да бәрібір жаратушының қалауы шығар енді мен иә сөйтіп шықтым сосын зубайда деген не апамыз бар онымен сөйлескенмін оған айтсам ол айтады ойбай болды шықпа бұл қазақ оянбайды короче енді типа бизнес алып ал дейді да мен айтамын мен бизнесті де алмаймын ештеңе де алмаймын мен міне қазір өліп қалуға дайын жүрген адаммын дедім да ұлттың азаттық жолында енді асылға айтсам құдайдан қайттым мен де адаммын ғой мен де мысалы айту мені қазір атып тастамаса я болмаса бір мен енді қай нәрсеге де өзім бір істеген немен қайтпайтын адаммын мені танитындар да біледі мен служактарым да көріп отырса бәрі біледі ғой мен бәрі біледі да мен өзім упертый адам енді мен осы ел үшін жер үшін мен басым дулаттың басынан артық емес иә мына кенесарының басынан артық емес дұрыс па кезінде ата бабамыз алаштықтардың басынан артық емес менің тек мақсатым бір достойный осы ел үшін до конца тұрамын намысым бар мына өлуге дайынмын дейтін бар ғой бір жүз он адам бір жиырма жүз адам ертіп тауып алсам бар ғой неужели жоқ бар ғой қазақта бар ол соны мен табамын мен неме звондаймын әйтеуір сосын жаңағы мысалы батыстан мысалға жігіттер бар ғой тоже батыстан да мықты мықты ақынжан жігіттер мысалы бауыржан қалиолла бар мысалы ақтөбеде мысалға ағаларымыз бар мысалға әділбек сарин деген ағам бар иә ол да мені таниды жақсы иә мысалға есет деген бауырым бар иә өмекең деген мен жаңағы өмірхан деген көп бала асырап отыр ол да менің иә досым былай қарай енді здоровый жігіттер бар сосын ана кім деген жігіт бар жақсы таймын бұрын тренировкада бірге барып жүрдік бақытжан ержанов бақытжан деген жігіт бар мықты жігіт үлкен жігіт бірақ енді вот солармен де мен елдің алдында сөйлескім келеді да енді трубкасын көтермей қашып жатса енді оған халық куә болады мен оның бәрін енді бәрін атын атамай ақ қояйын қазір сосын так кімдер бар енді есіме түскендерін айтып жатырмын да осы мен қалай ау деген негізі көп біздің қазақта ше біздің бектеріміз көп та мықты мықты жігіттер иә енді ринат енді ол алаяқ ол определился ол ринат ол енді ол кезінде жаңағы осы қызыл кеңірдек болып қанша жастарды үгіттеп мен өзім былай любой адаммен сөйлескенде былай баурап өзіме не істей аламын да сол қанша студенттерді мен уже митингке шығарайын деп тұрғанмын 2018-де ма ринат деген құрдасым оны енді мен адамдар көп несіне тимейтін мына просто мен жаныма батқаны анау мен бәрі шығайын деп тұр еді митингке бір күні бір видео әкеліп тұр да қазір видео дәлел бар да ринат бүйдеп айтып жатыр да короче мынау дейді мына европа дейді әбіләзіп тұрып короче әбіләзіп қарсы шығып айтып жатыр шыға бер мен ол не істеп тұрған жоқпын бүйтті да просто өтірік айтып тұрғаны ішім күйіп тұр да бүйтті да ол деген неге жаңағы европада айлығы мындай деп айтады европада су жоқ беттерін бүйтіп бүйтіп жүр қазір каналды көрсең сол дәлел ғой тарих ринаттың айтқан сөзі бар иә бүйтеді ол жақта бензин жоқ анау жоқ мынау жоқ деп в общем не болса енді ладно бензин қымбат бірақ су енді онысы өтірік енді мен мысалы қазір европадамын ғой ана сол жігітке шаққа дәлелдедім міне каждый не сайын сулар міне ағып жатыр мына жерде міне су міне бесплатно су болады деп кәдімгі ше иә сол сияқты енді так темадан темаға енді сөздің несі болғасын секіріп кетіп жатырмын енді былай иә
Енді өз сөзіммен енді айтып отырмын, может енді қортып атқандар қортып атқан шығар, енді қортады деп ойлаймын негізі. Я, оны енді мен бүкіл идеям көп, әлде де эфирге шығамын деп ойлаймын. Я, міне жарты сағат болып қалыпты. Со айтайын дегенім, со Серікжан аға мен сөйлескім келеді эфирде. Менің мақсатым, негізгі мақсатым мысалға, міне енді қазақ оппозициясы бөлініп жүр ғой, қоғыз сөз болды, мысалға. Мұхтар ағам бар, Ержан ағам бар, мысалға Серікжан ағай бар, енді бәрі мысалға барлық ағамыз бар. Бәріміздің басымызды қосып, бәріміздің бөлініп жүрген бір жұдырық қылып жинағым келеді, соған мұрындық болғым келеді. Мен де өзім де енді ол отыра беремін, Әбіләзі ағам жұмыс жасап жатыр, мысалға жаңа ешекі не деп енді жұмыс жасай берсін, енді ол барып не істеймін, не істейміз деп қараймын. Біз де қырыққа келдік қой, біздің де өзіміздің шамалы енді үлесімізді қосайық, әрекетімізді жасайық. Иә, бізде де міне жас дүркілер болып, жастағы енді осы Қазақстан тек жаңғыз Серікжан мен Мұхтар ағамызбен кімге керек емес қой. Біз де үлесімізді қосайық, бірігейік, жиналайық. Онлайн, мен тек онлайнға пока ешкімді митингке, заңбұзушылыққа шақырмаймын, онлайнға шақырамын да. Неге десең, иә, мына Тоқаев деген енді ол білесіңдер ғой, оның шамалы бір шәріге жетпейді, оның бір шәріге емес, оның өзі 70 шәріге жетпейді негізі. Ана өзі негізі ол шамалы қуып жетпейді ғой, бүйтіп тұр да. Мен өзі айтты ғой несінде, мен алайды құдай ау, мен онлайн, олар виртуальный әлем, олардан тип, оларды адам санын алмай тұр да. Олар критиктер, диванный войска, олар виртуальный әлем дейді да. Ол негізі одан қорқып тұр да, сол қорыққанын бас жетпегенін айтып қойды да. Қорқып тұр негізі онлайннан ше. Енді біз Тоқаевтың өзінің приемін өзіне қарсы қолданамыз да. Тоқаев мысалы өзі айтты ғой, жаңағы онлайн оларды вообще адам санын алмай тұр. Біз айтамыз да, біз онлайнда отырмыз, зум жасап жатырмыз, өзіміз апта сайын бір зум жасап, вообщем онлайнмен біздер вообщем мына бектер, лидерлер кездесіп жатырмыз да, жиналып жатырмыз да. Енді соның ішінен өзі халық бұл жаңағы мың лидерден өзі бір лидерді тауып алады да, өзіме өзі шығады да. Ол мен лидермін деп ол ешкім не істей алмайды, өзі халық өзі біледі да. О, міне жаңағы ерден ердің несі артық, ептестірсе сөз артық дейді да. Малдан несі артық, бір ағасым ет артық демей ма? Сол сияқты өзі мына халықтың ішінде небір күреңбай сыншылар бар да. Ол сен халық ол лоқ емес, мына үкімет өзінше ойлап отыр, халық лоқ. Ана менттер фас дейміз, менттер тапап тастайды, мұғалімдер ұрлап алады, нелерін жаңағы бюллетендерін ұрлап алады, сайлауды бүйтеміз деп отыр. Олар пока айта берсін да, біз өзіміздікін істейміз да бәрібір. Ертең біз алла қаласа, құдай қаласа, жаратқан иеміз қаласа, бір жаратқан бар ғой әйтеуір, сол қаласа, мына жүйені толық бейбіт түрде кәдімгі мына бізде бектер біріксек, бектер лидерлер, елдің зиялылар, жаңағы мен айтып кеткен азаматтар, бізде біріксек. Иә, жаңа Дулат ағам айтып кетті, қазақтар бірігейік, біріксек біз күшпіз деді. Біз күш боламыз да. И күш болғасын біз ешқандай баррикадаға митингке ешкім шақырмаймын. Мен оның тактикаларын бәрін талқылаймыз, оның бәрі бұрады айтсам көп әңгіме да. Сөйтіп қана ана майдан қыл суырғандай бұл билікті ауыстырамыз да. Конкретін билік талап қою арқылы біз, себебі біз халықпыз. Конституция 3-ші бабында биліктің бірден бір бастауы бізбіз. Біз билікпіз, значит біз биліктің бастауы халықпыз. Біз заңбыз, заң барлығы. Енді біз жақта заңның аясында жұмыс жасаймыз. Заң демекші, мына Асылбек Қараев ағама алла разы болсын дегім келеді, ағажан. Ана өткенде фейсбукқа неше айдан бері жазып жүрмін да, қозғалыс бастаймын, кенесары екі деп. Енді халықтың несі, міне несін білемін ғой. Ешкім бір қолдаймын деп айтпайды, мен настроем түсіп кетеді. Сол Асылбек Қараев ағам мен қолдаймын дегенде мә, кәдімгі риза болып қалды. Сосын ана менің құрдасым бар, Медет Арыстан бауырым, ертең эфирге шығып жіберейікші бір күн екеуміз осылай халықпен сөйлесіп ше. Ол да әйтеуір қолдаймын, екеуміз болмасақ деп әйтеуір бір сосын енді мен көп достарымды очевать етіп жатырмын. Очевать еткенде қалай, мына даже енді ол өздері қазір біліп отқандар шығар кім екенін, мен ватсабым менімен общение етіп отқандар. Ой, мен осыны бастайын десем, ой жоқ, сен баста, бұл қазақ, бұл адам болмайды, бұл мал болмайды, бұл қазақ, бұлар көшіп кету керек дейді да шетелге. Сонда біз кете берсек, сонда бұл ел кімге керек сонда? Сосын өзі негатив шықты да, өзі адам неңді жолыңды байлап. Сосын мен ұрысып тұрдым да бір досыма, ей сен вообще мені қолдамасаң қолдамай ақ қойшы дедім да. Иә, вообщем вообщем маған жазбай ақ та қойшы дедім, қолдамай ақ та қой, маған жазбай ақ та қой деп. Иә, сондықтан мен үмітімді үзбеймін, қазақ оянады. Оған міне бірінші құдай, мен енді оған әйтеуір бірінші жаратушы біледі, әйтеуір мен оған барымша кепіл болуға тырысамын, қазақ оянатынына. Күресеміз, біз жеңеміз, ұрыларды бәрін орнына қоямыз. Енді көп алда мақсаттар бар, оның бәрін алдағы уақытта айтылады. Бұл эфирде айта берсем ол созыла береді. Сондықтан бұл эфирде тек мына кенесары екі деген көтеріліс бар ғой, қозғалыс деп айтайын да. Енді соны не істеп, соны қалай болатынын айтамын ғой, оның бәрін ақылдасамыз ғой. Иә, мен өзім келемін, бұйыртса. Енді халық жинал, онлайнда жиналып алып бәрін онлайн жинап отыра бермейсің ғой, енді былжыратып малтып. Иә, енді мен эфирге шыққан сайын мен іспен шығамын да, или біреуге звондаймын, эфирім шығарамын,
мысалы бүрүмен сүйлөшкөн бир өзүн бектер менен да өзүн батырлар менен казактын батырлары менен килең сүйлөймөн делада уже мен уже бул агартуу иштердин баары жүрдү Муктар агам Сержан агам Алла ыраазы болсун бул киши баары иштерин жасады энди мен тек ис ис деп болду мисалы 5 мүнөт болор эфир 10 мүнөт болор деп не истейбиз я или жок мисалы бир жигит бирөө секирип кетти мен айткан адамдардын мисалы баары бирөө малын ойлобу мүмкүн бирөө бизнесин ойлобу мүмкүн энди улуттун башына күн тууп тур да энди кимдин ким экенин белгилеп атты энди бул уже задний ход бердим эч кимге жалынбайм я мен эч кимге жүгүрмөйм кечирим сурап бауырым мени айып этпе осылай осылай энди мен элдин башына күн тууп турган эми саган эркек деп барып турмун алдыңа энди мен кимге барам мисалы кезинде казакка жау шапкан кезде мисалы кабанбайга бөгенбайга элчи барып айтты го кеттик деген тұртта кетсек кеттік деди го олар отырған жоқ қой менің малым бар еді бизнесім бар еді счетімді бұғаттап тастайды деп бәрімізде де бизнес болды бәрімізде кәсіп болды мал болды оның бәрін оныкі айтсам мақтанғандай боламын да оның бәрін шаштым деп айтсам мысалға деймін да иә қаншама менің акцияларым болды мысалға оны сол міне бір жерге шығайын деп тұрған аукцион күйінде сатып жіберіп жатырмын енді оны енді былай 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 кеттім көштім квартирден квартирге қуды мені былай қудалады ғой оның бәрін айтсам как будто қорқып үркіткендей боламын да жаңадан бірақ енді ондай болмайды себебі оның массив ударларының бәрін активистер көбісі алып алды да ударды енді күнбе күн біздер көбейе берсек уже ондай удар болмайды ешқандай да енді қазақ уже оянып келе жатыр ғой енді сол сосын онлайн бар қазір міне тек жарыққа шығу керек мен любой адаммен сөйлесемін да тек прямой сөйлесемін мен бұрынғыдай уже бармаймын жаңағыдай мына байқайсыз да мына тыма дейді ғой мына түнек неден қараңға ол камерадан қашады ол себебі түнек қой ол жарық жарық камера жарық көрдің ба сондықтан тактика онлайн да постоянно онлайнда жұмыс жасайық бауырлар мен өзім ойлап отырмын 4-5 ай ма 3-2 ай ма может мен енді егер халық қолдап лайк басып кәдімгі мына действительно көрілім талап мынау менің каналым ақтаң деген канал аштым мынау менің өзім каналым иә енді бұрада жай халыққа айтқым келгені қарапайым халыққа халқым сендерге енді мен өтініш енді иә бұл енді жаңғыз менің не емес өздеріңіз үшін да не қазір енді мына онлайннің уақыты келе жатыр бұрынғыдай қазір не емес енді мысалға сіздер тек комментарий жазып лайк басып отырсаңдар бұл таралым күшейеді да жан жаққа кім таныс бәріне таратып жіберіңдер потому что мына көрілу керек халыққа жарыққа шығып жатырмын да мен мына күрестің осындай бір тактикасын бастап жатырмын енді бұл халық енді мнениелеріңізді обязательно жазыңдар или қолдаймын или қолдаймын или былай інім-ау бүйтсең былай қылсаң қалай болады бұл осы тактиканы қолданып көр иә дұрыс в общем не керек комментарий керек қазір сондай заман энергияның заманы да вообще басқа дәуір келе жатыр басқа эра келе жатыр ше енді бұрынғыдай жаңағы күштің қылыштың жаңағы төбелестің ол қалып жатыр енді қазір мына ми да мына ақыл парасат сосын мына технология дамыған заман адамның энергиясының өзі сен уже не комментарий жазып лайк бастың ғой сен сен уже үлес қостың уже мына елдің азаттыққа үлес қосып жатрсың уже мына кенесары қозғалысына үлес қосып жатрсың сен уже сен мысалы қорқып көшеге шығуға бір қоян сияқты қазақтар бар тізесі тіртектеп жаңағы митинг десе қорқатындар хотя бы лайк басыңдар хотя бы комментарий жазып жіберіңдер хотя бы достарыңа таратып жіберіңдер ол уже сендердің қосқан үлестерің мына уже жарыққа шығады да уже мына осы менің айтып жатқан сөзім жарыққа шығады егер сөзім шығып халық қолдап тұрса мысалы халық қолдап миллион көрілім бір нәрсе лайк ол кезде енді действительно міне онда қазақ сенің күнің туды деген сөз да уже сен уже бүгін міне жаңа 21 неге десең міне айтады ғой ел қолдауы болмаса шаба алмайды дүлдүлің дейді да халықтан қолдау болса мысалға иә мысалы мен мысалы кезінде шықтым мен ана менің каналым астында о канале деп әрмаққа видеоларым тұр бұрынғы сөйлегендерім дырылдап ойбай халықтың рухын оятамын деп жаңағы бекбат тілеухан құсап бір нәрсе намыстан жаралған қазақ бір нәрсе батырдың ұрпақтары бесполезно да ол бәрі ешкім оны тыңдап алды да енді мен жарыққа шығып жатырмын неге осылай тіке сөйлесуге да иә или жоқ болды ол керек емес ол күрессек күресейік бүйтейік или сенің мықты идеяң болса мен саған деген или болмаса мен пока мындай айтамын былай пока былай істейік сондай тактика ғой енді бәрін енді подковын түсіндіріп жатырмын ғой енді бір тақырыпты қаншама уже қазбалап кеттім да бірақ зато осы бір эфир сонымен басында сол кенесары екі дегенді уже талқылап жауып тастаймыз да иә сондықтан халқыма айтқым келгені лайк басыңдар комментарий жазыңдар да сосын таратып отырыңдар кім бар қанша контакт сосын каналға жазылыңдар сосын фейсбукте мына фейсбугымнан бөлісіп отырыңдар да сосын кім фейсбуктан көрді иә фейсбуктан көргендерім ақтаң деген именно каналға кіріп тіркеліп кетіңдер жаңағы прямойға шығуға тіркеліп лайк басып бір нәрсе жазып пікір жазып жіберсеңдер потому что каналым ғана көрілім жинап в общем политический канал ғой енді оны мен міне ашып жатырмын мынаны енді видеоны Мұхтарға салайын десем ол доступ ала алмай отырмын Сержан доступ ешкімнен доступ ала алмай отырмын зубайда кімге апайымызға енді оны да беремін ол салатын шығар осы каналды осыған сол сияқты кімнің каналынан көріп жатсаңдар да енді кімге де шығамын сосын ұмытып кеттім мына қайнар деген інім бар менің шалқардың мен өзім шалқардікімін ақтөбе қайнар інім сөйлесейікші мен батырсың мен сені мен білемін сен нағыз батырсың короче онлайнда сөйлесейік сен де телефоныңды көтересің ғой енді батыстың жігіттері былай достойный жігіттер аян деген інім бар ол бірге болдық есет үшеуміз есіңде ма аян бір хатада болып общение ұстадық қой аян
аян сийтип менем го. Э. Давай эфирге, эфирге сүйлөшөйк мына. Элдин башына күн туып тур, көрүп турсуң, элдин жагдайын көрүп турсуң, мүшкүл. Давай биз биригип мына истейк, биз бириксек күчбүз, короче. Мына бектерди жыйнайык, мына казактын арстандарын, баатырларын, баягы баатырдын урпактары го, мисалы алаштын өз 5-10 шакты адам го, алаштар мисалы калай дирилдетти да, мисалы Россияны мисалы патша өкмөтүн дирилдетти. Кенесары биздин бабабыз калай дирилдетти да, мисалы патша өкмөтүн, э, мисалы. Сол сыякты ушул казактын рухун оятуубуз керек. Биринчи маселе жана башында максатымды айтып кеттим. Казактын рухун оятып, кененин басын тиреп өтүүбүз керек. Я оны да тактикаларын барлыгын айтып түшүндүрөм. Оны көп аңгек айтсам, сосын жана в основном костяк максаттарымды айтып атканым го. Я, сосын жана халыктын бийлигин халыкка өзүн алып берүүбүз керек. Бийбит түрдө эч кандай баррикада ондай иштен керек эмес. Я, урларды баарын байлыктарын халыкка кайтарып, халыктын моюнда кредитин баарын, в общем, барлык аңгемин баарын ал алда айтылат, себеби мына не созулуп барат, 40 мүнөт болуп, негизи бир 20 мүнөттө сүйлөйм деп эмне, негизи жанагы түртүп алып чык, бирөө айтат, сен түртүп алып чык, ону калк түшүнбөйт дейт, жана энди бул достор макылдасам го. Мен айтам, я курсун түртүп алган бул, я лучше осылай айтайын энди, неге түшүнбөйт, айтып казак сыйлап айтып атырып го деп. Я сомо энди 40 мүнөттөн да ашып кетипти, энди кичкене созулуп кетип атса айып этпеңдер, я сосын так. Нені айтпай қалдым, көп нәрсе, енді мен соны осы көп қой айтатын нәрсе, бірақ осы мына Кенесары 2 деген көтер. Жаңа лайк жөнінде айттым. Я, Facebook-тан кім көріп отса, сол таратып жіберіңдер. Facebook-ың, а, мен Ақтаң деген каналға кіріп жазылып кетіңіздер. Сосын енді мен тапсам, Нұрсүйітке шығам, осы каналды салып жіберем осы Нұрсүйіт Жылқышбайға. Сосын Думан енді арнасын салам, Мұхтар ағама Заманбегенім шығып атса, сонымен хабарласып, оған салам. Сөйтіп осы видеоны көрсетіп, халық талқылаңдар енді, халқым. Талқылаңдар, не істейміз деп ше, не істейміз дегенде міне, я қолдасаңдар, мен енді әйтеуір қолымнан келген әрекет жасаймын да. Енді менің мақсатым қазақтың басын біріктіру, мына бектерді жинап, біз ход қойып берді, мысалы Мұхтар ағамыздың программасы мықты ма, келіп ход қойып берейік, келсін, халыққа жағдай істесін, әңгіме айтып отырмын аяқтан, дұрыс емес пе? Ал енді Ержан Тұрғынбай аға, енді сіздің де, мен сіз маған ұнайсыз негізі, көріп отырсаңыз, сізбен де ертең бір сөйлесіп жіберерміз. Мен сізге шыққым келіп еді, жаңа бір активист достарым айтты, ойбай Ержанға шықпа, ол комитет үйтіп жібереді, бүйтіп жібереді. Мен айттым, ол Ержан аға маған прогноздары маған ұнайды, былай дұрыс айтады ғой десем, олар айтады да, енді мен бірақ сізді сыйлаймын. Мен бір видеомды сіз былтыр ма алдыңыз, жаңа соңғы видеомды сіз салдыңыз, мен сізге ватсаппен сөйлесейік, мен бір выступление менттарға жаңағы МВД-ға айтып выступление жасадым, сіз соны салып жібердіңіз каналыңызға, білесіз ғой. Мен сізді сыйлаймын, бірақ сол шығайын деп едім, білмеймін сол. Мен білемін сіздің көтеретініңіз, жақсы сөйлейсің, бірақ балдар айтты ойбай жолам, мен айттым ол ағамның айтып отқан бәрі дұрыс қой десем, ойбай комитетшіктер 99-99 дұрыс айтады, онда не болды десем, ол тек ана бөліп алды билей бер деген тактика, оған жолама дейді. Сосын мен шамалы не істеп қалдым, бірақ мен түбегейлі не істеп жатқан жоқпын, мен сізге шығамын, себебі мен любой адаммен шыға беремін. Неге десең, мен оңаша емес осылай эфирмен шығамын да, жарыққа шыққанда өзі сен комитет бола бер, тіпті сен тоқайып бола бер, уже жарықтан өтірік тұра алмайды жарықта, жаңағы ол түнек қой, өтірік деген қараңғы ғой, дұрыс па? Біздікі қаралар билеп отыр. Енді бұл ақ пен қараның соғысы болып жатыр да, ақ пен қараның күресі. Соғыс деп айтпақшы, митингі соғыс десең, мына біздің биліктегі шайтандар жаңа барып қиып алады да, енді мына соғыс деп айтты, мынау митингіде мынау террорист экстремист деп айтады, сондықтан күрес сол ақ пен қара. Енді міне кім ақ жаққа өтеді, міне шықтық та, міне жаратушының қалауымен, міне бүгін міне осыған мен неше жыл жүрдім да, осыған шығамын деп, потому что сынақтан сынақ болды да, ма сынақ болған сайын жігіт бекей береді ғой, жаңағы жігітті не өлтірмейді, жаңағы оны айта берсем әңгіме, былтыр қаңтардың алдында Америкаға кетемін, визаға кетемін деп жатқанда авариямен қолым қабырғам екі қолым, оны айта берсең оны әңгіме көбейіп кетеді да, оның бәрі зато жаңағы алмас қылышты суға салып отқа салғанда пыш деп жаңағы одан сайын жасып қатаяды ғой, солай қатайып кәдімгі. Енді кезінде осы ана видеоны Ақтанға кіріп видеоны қарап отырсаңдар көресіңдер, жүзге келедім осы политика неге шыққанда, осы актив ана суретін видеоны астына Ақтан каналдың астына о каналы деп бассаң видео шығады. Иә, сонда жүзге келедім, қазір енді білмеймін 60 келді ма 70 келді ма. Иә, қазір білмеймін, тым жаңағы ұйқыда жоқ, не бір уайым бар да ішімде, жаңағы тамақ та ішпей қаламын бүгіндікке, мысалы білмеймін, тым не жоқ, аппетит жоқ вообще, сосын түнде екіде тұрып аламын, жаңағы білмеймін енді бір уайым бар ма білмеймін. Сосын ана көбісі міне екі үш күнде достарым бәрі маған айтып жатыр да, эфирге шықпа, сен өліп қаласың, ешкім ей қазақ оянбайды, ол қазақты ғой, ол мал болды ғой, ол ей анау бар ғой, мындай ақын бар, ей олар деген чорттар ғой, олар неге шықпайды. Әбіләзім айтқан, мен айтамын, енді біреулер айтады ол жаңағы шетелде отырсын, мен енді келемін деп отырмын ғой, енді мен келемін деп тұрмын, енді неге шықпайды десем, шықпайды көресің ғой, сондайларда адам жолыңды байлағасын, өзі дүңкіге түсесің ғой, мысалға дырылдап ол ешкім халық қолдамаса лайк басып, ешкім былай эфирге шықпасаң пішетіп бәрі қалса, тыңдап қалса, жаңа
далага сүйлөгөндөй болгон да келмейди го бир жагынан энди. Бир жагынан энди аракет жасамайын сен мына жүрөгүңдө мына Кудай жаккан от бар го жүрөгүңдө энди элге деген жерге деген бир энди адамда бир эркектик болуу керек го. Ол от сени жаткызбайт да уже по-любому уюктатпайды ол сени энди. Бул да бир жаратуучунун бир калап турган бир неси чыгар энди. Я, так, мен энди тагы көп сүйлөп кет мен халкым айып эттиңдер. Я, энди мен сондай энергичный адаммын жана бир досум айтады го сен я, не істейсің? Осы арадан теманы тоқтатайын. Енді мен Кенесарыны түсіндіріп айттым, мақсатымды айттым. Осы тақырып Кенесары 2 деген ұлт-азаттық қозғалысын бастадым. Ал енді халқым қолдаңдар, лайк басыңдар, таратыңдар. Иә. Енді осыны енді хотя бы мына қорқатындар жаңағы хотя бы енді лайк басып таратпасаң енді мен түсінбеймін, потому что бұл елдің тағдырына уже қадам басып атырық та, шешуші күреске шығып атырық та, сондықтан бұл маңызды, комменттарың маңызды, пікірлері маңызды, қолымнан келгенше оқиым, не істеймін, сосын енді мен осы эфир кеткеннен кейін бір гідет шамалы күте тұрайын, кішкене халық қалай болады, реакция қалай болады, сосын эфирге шығамын. Ал егер реакция жақсы болып кетіп жатса, шыға беремін эфирме, өзім пландарым бар, нелерім бар, айта беремін. Или может звондап шығарамын, енді война план показывает, может құрдастарымнан бастап звондаймын, может Нұрсейітпен шығамын ба эфирге, думамен шығамын ба, өз расклад жайлап кетеді, енді басталады. Мен енді пока 1-2-3 күн 3-4 күн ба халық осын жұтсын деп эфирді жіберіп жатырмын. Бұдан кейін тағы да шығамын эфирге. Сонымен енді жайлап война план показывает дейді ғой енді. Осы нотада тоқтатайын, позитивный нотада. Сондықтан халқым, күш бірлікте бірігейік, қасиетті намысымызды оятайық, онлайнда жұмыс жасайық, пока оның бәрін тағы да әлі түсіндіріп айтып түсемін, осы комментті жазып таратып отырыңыздар. Ал жақсы, армысыңдар қазағым, аман болыңдар.